Жамбыл облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаменті өкілдері Қордай ауданына барды. Онда аудандық бөлім басшылары мен округ әкімдерімен кездесіп, оларды сыбайлас жемқорлықпен күресуге шақырды. Ең алдымен топ мүшелері аудан әкімінің аппараты, әкімдікке қарасты бөлім басшылары және ауылдық округ әкімдерімен кездесу өткізіп, мемлекеттік қызметшілерге қалай жұмыс істеу керектігін, жұмыс барысында нені басшылыққа алу қажеттігін кеңірек баяндап, тұрмыстық жемқорлықты жоюға бағытталған шаралардың қоғам дертін алдын алуда айрықша маңызға ие екендігін жеткізді. Сондай-ақ, Жамбыл облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаментінің басшысының орынбасары Ернар Мақажанов аудан тұрғындарымен жүздесіп, халық тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты ауыр және аса ауыр қылмыс жасағандар шартты түрде мерзімінен бұрын босатылды, тыйым салынды. Басында осы заңнаманы бізде өзіңіз білесіздер, аса ауыр қылмыс жасаған үлкен сомада қылмыс жасаған азаматтан кейіннен шартты түрде мерзімінен босатылып кететін болды. Қазіргі таңда мысалы 10 жаңа соттың болатын болса, сол судьяның барлығы толыққанды өтейтін болады. Қорғау органдары қызметкерлерін, судьяларын, пара берушілерін және парақорлыққа делдал болғандардың сыбайлас жемқорлық үшін жазасы қатаңдатылды.